Сәлем достар. Бірінші бағдарламаны жазбастан бұрын Java жайлы шамалы айтып өтейік. Біріншіден Java негізі екіге бөлінеді. Біріншісі ол JRE, екіншісі JDK. Егер сіз Java-ны бағдарламалау үшін қолданбайтын болсаңыз, сізге JDK-ның қажет жоқ. Сізге тек қана JRE керек. Мысалы, сіздің компьютеріңізде Java тілінде жазылған бағдарламалар болса, ол бағдарламалар ашылу үшін сізге JRE керек. Бірақ бізге Java тілінде бағдарламалау үшін JDK керек. Естеріңізде болса, біз алдыңғы сабақта именно JDK-ны жүктеп алған болатынбыз. Енді бұл JDK-ны жүктеген кезде JRE бұл JDK-мен бірге жүктелінген болатын. Демек, бізде тек қана JDK-ны жүктей отырып, біз Java тілінде жазылған бағдарламаларды аша аламыз. Тағда бұл JRE-мен бірге JDK-ның ішінде Java компилятор деген нәрсе жүреді. Компилятор деген не деген сұраққа жауап беру үшін бөлек видео жазу керек деп ойлаймын. Бірақтан, егер қысқаша айтатын болсақ, компилятор деген осы Java-ның компиляторы ол мысалы мынандай бір ақ төртбұрышты елестетіп көріңіздер. Так, бұл компилятор. Бұл не үшін керек? Мысалы, бізде мысалы бір программист бар дейік. Бағдарламалаушы. Бұл программист кәдімгі адам түсінетін тілде, Java тілінде код жазады. Код. Және біздің екінші жағымызда компьютер бар. Компьютер. Бұл компьютер мынау адам жазған кодты, кәдімгі Java тілінде жазылған кодты, бұны компьютер түсінбейді бұл кодты. Адам жазған, адам түсінетін кодты біздің компьютер түсінбейді. Сол үшін бұл программист кодты жазғаннан кейін бұл кодты компилировать етеді. Компилировать деген ол адам түсінетін кодты компиляторға жібереді. Кейін бұл компилятор мынау кодты көреді және бұның ішінде бір операцияларды істеп компьютер түсінетін код шығарады. Компьютер түсінетін код шығарады. Кейін бұл компьютер түсінетін код компьютерға барады және компьютер бұл кодты бағдарлама қылып шығарады. Бұның бәрін не үшін айтып жатсың деп ойлауларыңыз мүмкін. Қазір өздеріңіз бәрін түсінесіздер. Бірінші бағдарламаны жазу барысында бағана мен айтқан нәрсені естеріңізде сақтаңыздар, соны көресіздер. Мысалына бір папканы создавать етейік. Бұны создавать етпей қойсақ та болады, бірақтан ыңғайлы болу үшін создавать ете салайық. Мысалы, проект деп атын қойайық. Бұның ішінде біз бірінші кәдімгі текстовый документ создавать етеміз. Және бұның атын мысалы сәлем деп қойайық. Маңызды айтып өтетін жайт, осы текстовый документ создавать еткен кезде мынау сөздердің арасында пробел қоймаңыздар. Мысалы мынандай сәлем деп мынандай бір ат қойсаңыздар, бұл жұмыс істемейді. Арасында пробел болмау керек. Мысалы, бұның атын сәлем әлем деп қойсақ,
мынандай пробелсыз кәдімгідей екеуін бірге жазамыз. Сәлем әлем деп. Енді бұның ішінде адам түсінетін тілде, Java тілінде код жазайық. Тағы да бір айтып өтетін жайт, мына жерде жазылып тұрған сөз, мынау сәлем әлем деген, мынау ненің текстовый документтің аты екеу бірдей болу керек. Мынау мен жазған нәрселер жайлы қазір ойламай қойсаңыздар болады, себебі бұл Java тілінде жазылған код, сіздер оны әлі білмейсіздер, кейін келесі сабақтар барысында бұның бәрін түсіндіретін болам. Сіздерге керек нәрсе қазір ол мынаның ішіндегі жазу, мынау сәлем әлем деген жазу. Біздің мақсатымыз бұл сіздердің бірінші бағдарламаларыңыздың мақсаты ол осы сәлем әлем деген сөзді мынау командный строкаға шығару. Командный строка естеріңізде болса алдыңғы сабақта көрсеткен. Мына жерде сәлем әлем деген сөзді шығару біздің осы бірінші бағдарламаның жалпы мақсаты. Енді біз осы текстовый документтің ішінде адам түсінетін сөздермен, адам болғанда осы Java тілінде жазылған код жаздық. Енді тек қана осы күйінде қалдырсақ, бұны компьютер түсінбейді. Бағана мен айтып өткендей, мен айттым ғой, бірінші программист код жазады, оны компьютер түсінбейді. Оны компьютер түсіну үшін біз оны компилировать ету керекпіз. Дұрыс па? Оны істеместен бұрын, мына жерде көріп отырсаңыздар, біздің документіміздің, сәлем әлем деген документіміздің расширениясы тексті. Тексті деген ол өздеріңіз білетіндей жай ғана осыны текстовый документ. Бізге оны текстовый документ емес, Java деген расширениемен сохранить ету керек. Так, ол үшін сохранить как? Тексті емес, сәлем әлем нүкте Java деп осы жерде сохранить етейік. Енді бізде мынау сәлем әлем Java деген текстовый документ создаваться етілді. Бұған кіріп көрсеңіздер, бұның ішіндегі жазылған нәрсе тура бағанағы текстовый документте жазылған нәрсемен бірдей. Осы біздің сәлем әлем Java деген документіміз, ол мынау суреттегі мынау нәрсе. Нүкте Java расширениясымен. Так, осы нәрсе. Енді бізге не істеу керек? Мынау суретке қарайтын болсақ, біз мынау документті жаздық, енді бұны компилировать ету керек. Ол үшін, бұл документті компилировать ету үшін, біз бағанағы командный строкаға кіреміз. Кейін бұл командный строкаға кіргеннен кейін біз қазір мынау C users Мұхаммед Али деген жерде тұрмыз. Бізге мына жерге бару керек. Мына папканың ішіне кіру керек біз жалпы айтқанда. Так, ол үшін мынаны копировать етеміз. Копировать. И мына жерге бірінші CD деп жазамыз. CD. Кейін мына жерге басып изменить, вставить дейміз. Так. CD пробел и біздің кіргіміз келген адресті жазамыз. Enter. Қазір енді біз бағана Мұхаммед Али деген жерде едік. Енді мынау проект деген біздің бағана создавать еткен папканың ішіне кірдік. Енді осы папканың ішінде біз мынандай команданы жазамыз. Так. Java. И мынау біздің неміздің текстовый документіміздің атын жазамыз. Java. Сәлем әлем нүкте Java.
кешіріңіздер, Java емес, Java-K. Себебі бізге мынау документті компилировать ету керек, дұрыс па? Сол үшін біз Java-K деп жазамыз. Java-K сәлем әлем нүкте Java деп жазамыз, Enter'ді басамыз. Enter. Енді мына жерге бағанағы папканың ішіне қарасаңыздар, бұл жерде сәлем әлем нүкте класс деген документ шықты. Бұл документ не? Бұл документ біз мынаны Java-ны компилировать еттік, дұрыс па? Бұл енді компилятор бізге адам түсінетін кодты компьютер түсінетін кодқа айналдырды. Мынау біздің нүкте класс. Егер мынаны қарасаңыздар, бұның расширениясы класс. Енді бізде бұл документ бар. Енді біз бұл документті компьютерге осыны аш деп айту керекпіз. Компьютер бұл документті оқиды, и бізге біздің программамызды шығарып береді. Сәлем әлем. Сәлем әлем. Оны істеу үшін біз қайтадан мынау командный строканың ішінде енді Java-K емес, Java-K деген ол компилировать ет деген программа. Программа деп, команда. Енді ол біздің документті ашу үшін Java сәлем әлем. Егер мына жерге қарасаңыздар, бұл ненің файлдың аты, біздің класс файлының аты, біздің астындағы Java файл аты екеуі бірдей. Енді Java сәлем әлем дейміз. Окейді басамыз. И бізге мына жерде көріп тұрғандарыңыздай сәлем әлем деген жазу шықты.